Елорда төрінде әлем драматургиясының шоқтығы бейік туындыларының бірі «Ханзада» трагедиясының премьерасы сахналанды. Көрнекті ойшыл Уильям Шекспирдің «Гамлет» атты жауқар дүниесін жастар театрының артистері ұсынды. Әлем сахналарынан сан ғасырлар бой түспей келе жатқан көрініс бұрынғыдан өзгерек болды. Залдағы көрермен адалдық пен әділдік жолында күрескен, адамзат бойындағы пендешіліктен шошынған Ханзаданың биік тұлғалылығына куә болды. Қойылымның режиссері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нұрқанат Жақыппай айтуынша, мұндай классикалық шығармалар әр үлкен театрдың сахнасында қойылуы керек. Осындай туынды әртістермен қатар театрды да өсіреді. Бұдан өткен актер осал актер болмайды. Шекспирдің шығармалары арқылы өтілген мұнда сюжеттік линиясы да өте ауқымды, және тілі де өте ақ өлеңмен жазылған, және Хамид ағамын өте жақсы аударған, қазақ тіліне тәржімалаған кезде өте жақсы аударған, астыңғы философиясын жоғалтпай ауызшасын Пастернакқа аударған еді. Әкем де, таққа тақау тұрғаныңды білсін жұрт, тұқымдағы тұңғыш бекзат ұлымыз. Қазақ ұлттық өнер университетінде халықаралық әйелдер күніне орайластырылған жарқын концерт өтті. Ақжаулықты әжелер мен аналарға деген ізгі тілектерін оқу ордасының ең кішкентай оқушылары білдірді. Дети с нетерпением ждут этого концерта. Балалар бұл концертті тағатсыздана күтті. Себебі олар өздерінің арнайы аспабынан бөлек фортепианода ойнағанды жақсы көреді. Балалар сахнаға шыққанда өздерін нағыз артист болып сезінеді. Қазақ ұлттық өнер университетінде балалар түрлі мамандықтар бойынша білім алады. Мұнда скрипкашылар, үрмелі аспапта орындаушылар, қобызшылар, домбырашылар сынды музыка саласының басқа да болашақ мамандары бар. Бірінші сынып оқушылары бұл кеште отандық және шетелдік композиторлардың шығармалары мен әлем халықтарының әндерін орындады. Фортепиано өте маңызды сабақ. Ол музыкалық интеллекті дамытады. Сондықтан да музыканттар оны меңгереді. Фортепианода олы көп деген музыканттар да айтқан. Мысалы Бах, Моцарт, Бетховен, Чайковский, және мен де фортепиано ойнағанды ұнатамын. Мерекелік концерт университеттің үлкен залы сахнасында өтті. Жас артистер үшін бұл кәсіби музыкалық мансаптарындағы алғашқы қадама. Тәуелсіздік сарайында ұлы ақын Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай «Өнер қарлығаштар» атты көрме ұйымдастырылды. Экспозицияға көркем өнер факультеті мектебінің оқушылары мен колледж студенттерінің жұмыстары қойылған. Биыл бізге көркем өнер факультетіне 10 жыл толып жатыр. Сол 10 жылдыққа арнап осындай үлкен бір есеп беру көрмесін ұйымдастырып отырмыз. Жас суретшілер классикалық сурет салуға бет бұрған, оған дәлел портреттер, кескіндемелер мен мүсіндер дейді ұйымдастырушылар. Айта кетейік, мүсіндік жұмыстар бұл көрмеде көп емес, бірақ әр автор өнердің бұл жанрында өзіндік қолтаңбасын қалдырып, ойы мен қиялын жеткізуге тырысқан. Бұл жұмыстар негізінен гипстен жасалған. Көрмеде мүсіндік композициялар ұсынылып отыр. Оқу кезеңінде студенттер өздерінің шығармашылық дағдыларын дамытумен айналысады. Біз оларды мақтан тұтамыз. Біздің студенттеріміз колледжді аяқтап, кейін өзіміздің өнер университетіне немесе шетелде білімдерін жалғастырып жатады. Көрмені ұйымдастырар алдында үлкен жұмыс жүргізілген. Оның ашылуына дейін студенттердің туындыларына іріктеу жұмысымен қатар ең жақсы шығармаға талдау өткізілген. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 15 наурыз күні Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрында «Сара» қойылымы өтеді. 15 наурыз күні Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрының труппасы «Легенда о любви» спектаклін ұсынады. 15 наурыз күні Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрында «Визиты к мистеру Грину» қойылымы өтеді. We'll be right back.